Австралия мен Аргентина жерінде 2014 жылдың алғашқы веложарыстары басталды. Винченцо Нибали бастаған Астана командасының бір бөлігі оңтүстік Америкада сынға түсуде. Итальяндық легионер жарыстың алғашқы екі кезеңінен кейін 25-ші орында келеді. Өзге қазақстандық клуб мүшелері 29, 41 және 60-шы сатыларда. Жеті кезеңнен тұратын жарыстың жалпы қорытындысы 27-ші қаңтарда белгілі болады. Ал Австралиядағы әлемдік бәсеке бүгін басталады. Оған Астана сапындағы Якоб Гуарнери, Валерио Аньоли және Франческо Гаватти сынды жеті шабандоз қатысады.